Кешетінде түрі қалқы елдің бас қаласы Анкараның қызылай алаңы мен Стамбулдың Таксим ауданына жиылып, демократияның женісін тойлады. Отан үшін отқа түсуге әзір тұрған халыққа елдің мемлекет башысы Режеп Тайып Ердоған мен үкімет жетекшісі Бинали Йылдырым ерен ерліктері үшін алғыс жаудырып, бұл халық пен биліктің ортақ жеңісі деп атап өтті. Қазір Түркияда жағдай тұрақты, жексенбі күні мемлекеттік мекемелер жабық тұрғанымен ойын-сауық және қызмет көрсету орталықтары жұмыс істеді. Толығырақ арнамыздың Түркиядағы меншікті тілшісі Ержан Жүніс әңгімелейді. Билікке шығаратын да, биіктен түсіретін де халық. Әлемдік және түркиялық басылымдар мемлекеттік төңкеріс жасамақ болған бүлікшілерге ең әуелі қарапайым жұрт табан түрде қарсылық көрсете білді. Сол арқылы түркелі тағдыр шешті сынақтан сүрінбей өтті. Бұл халықтың өр мінезімен отанға деген сүйіспеншілігін және қайтпас қайсарлығын аңғартса керек деп жазуда. Естеріңізде болса, жұма күні Тайып Ердоған бүлікшілерге қарсы халықты бірліккен деп, орталық алаң мен әуежайға жиылуға шақырған болатын. Президенттің үндеуіне құлақ асқан азаматтардың қатарында сатушы Мұса Алташ та бар. Ол, елімнің ертеңі үшін көппен бірге мен де қолыма ту алып, азаматтық ұстанымды білдіруге шықтым. Сол арқылы туған жеріме адалдығымды дәлелдедім дейді. Gerçekten acı vericiydi. Darbe teşebbüsü oldu. Türkiye ülken sınakta bastan ötkerdi. Ertengimiz ne bular belgisiz küy göçtük. Aytıyor onun sonu sette ayaktaldı. Ел аман, жұрт тыныш. Әлбетте, қарулы қақтығыс кезінде тәртіп сақшылары мен бейбіт тұрғындар қаза болды. Қайғыларына ортақпын. Бүлік болған түні жұмыста едім. Ақпаратты ести салысымен дос жарандарымен көшеге шықтым. Ол түні білесіздер, көлік қатынасы қиындап, жолдар жабылған еді. Соған қарамастан алаңнан табылдық. Қазір шүкір, тұрмыс тіршілігіміз қайта жанданып, тыныштық орнады. Түрік халқы отанға опасыз кеткендер тез арада ұсталып, ең қатаң түрде жазалануын талап етуде. Ал Түркияның күштік құрылымдары ел ішінде төңкеріс ұйымдастырмақ болған бүлікші топтарды құрықтау операциясына кірісіп кетті. Анадолу агенттігінің хабарлауынша қазіргі таңда террорлық ұйымға қатысы бар деген күдікпен қарулы күштердің жоғары лауазымды 105 әскери қызметкері құрықталды. Оның 51-і соттың шешімімен тұтқындалды. Олардың арасында Денизли гарнизонының қолбасшысы генерал Камиль Осхан Озбакыр да бар. Сондай-ақ қорғаныс ведомствосымен қатар Түркияның құзырлы органдарындағы күдікті азаматтарды құрықтау шарасы жүргізілуде. Бүгін 426 судья мен прокурор қамауға алынды. Анадолы бас прокуратурасы бір ғана Стамбул әділет сарайының 39 прокурор мен 71 судьясын құрықтау бойынша шешім шығарды. Оларға террорлық ұйымға қатысы бар және елде мемлекеттік төңкеріс жасамақ болды деген айып тағылуда. Бұл ауыр қылмыс бойынша Түркияның бірнеше қалалары Измир, Конья, Денизли, Шаны-Урфа қалаларында тергеу амалдары жүргізілуде. Осы елдің әділет министрі Бекир Боздак қазіргі таңда 6 адам ұсталды, құрықталғандардың саны 6000-нан да асып жығылады деп мәлімдеген болатын. Қолда бар мәлімет қазір осы. Түркияндағы оқиғаларда біз әріптесім Седат Денли екеуміз жіті қадағалаудамыз. Арнайы 24 кезет арнасы үшін Түркияның Стамбул қаласынан.